Армысыздар, Алаутел арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тажмұханова. Қостанай облыстың әділет департаментінің қызметкері алаяқтық жасады деп айыпталды. Ішкі қауіпсіздік және қызметкерлермен жұмыс бөлімінің басшысы Болат Хаипов өз әріптестерін алдап іссапарға бөлінген ақшамен сыйақыларды өзіне иемденіп отырған деп айыпталуда. Осылайша бір жыл бойы 3 миллион теңгеден астам қаржыны жымқырған. 2017 жылдың шілде айынан бастап, Болат Хаипов Қостанайлық әділет департаментінің персоналмен жұмыс және ішкі қауіпсіздік бөлімінің басшысы болып қызмет атқарған айыптау нұсқасы бойынша. Сол кезден бастап, ол бірнеше рет жекеменшікке қарсы ауыр қылмыстар жасаған. Мәселен, қазан айында ол Қарасу ауданына департамент қызметкерлерінің бірі жұмысқа тұрған, алайда Қостанайда екенін біле тұра, ол ұйым басшысын аталмыш әйелді қайта даярлау үшін шақырту керек деп көндірген. Әйел еш қимыл жасамаса да, үш апталық оқу үшін оның есепшотына 86 мың теңге түскен. Осыдан соң Хаипов іссапарға жіберу тек формальды екенін біле тұра, бюджеттік ақшаны жымқыру мақсатымен департамент қызметкерлерін алдап, өзінің қызметтік бабын асыра пайдаланып, Башакаеваға ақша түскенін айтып, оны өзіне қайтаруын сұрайды, дейді мемлекеттік айыптаушы Ермек Мусафиров. Қызметкер іссапарлық ақшаны, оның үстіне баспана жалдауға берілген 90 мың ақшаны алып Хаиповқа берген. Дәл осындай тәсілді ол бірнеше қызметкермен жүзеге асырған. 2017 жылдың 90 айында Қостанайда қалалық және аудандық сот орындаушылар филиалдарының басшылары қатысуы конференция өтпек болыпты. Барлығының да есепшотына іссапарлық қаржы түскен. Хаипов мемлекеттік іс-қимылды атқаратын тұлға бола тұрып, көрсетілген уақытта конференцияның болмайтындығын айтып, өз қызметін асыра пайдаланып, департаменттің сараптамалық жұмыс бөлімінің басшысы Хусаиноваға барлығы қатысу керек адамдардың қаражатты Хусаинованың институтына аударуы арқылы қайтару қажеттігін айтқызған, дейді мемлекеттік айыптаушы Ермек Мусафиров. Районам городских управлений юстиции департамента о необходимости возврата перечисленных им денежных средств путем перечисления на ее счет. 20 қызметкер ақшаны салып жіберген айыптау нұсқасы бойынша Хаипов Хусаинованың картасына 180 мың теңге шығарып алыпты. Қостанай қаласындағылар ақшаны қолма-қол алып келген. Ал 2017 жылдың 15-ші тоқсанында тәуелсіздік күнін тойлау қарсаңында дәл сол басшылар екі қызметтік премиядан алған. Мәселен, Ұзынкөлдікке 364 мың теңге аударылыпты. Хаипов айыптау нұсқасы бойынша осы ақшаның бір бөлігін өзіне алып қалуды көздеген. Сенімге кіру және алдау жолы арқылы Ұзынкөлдікке ақшаның бір бөлігі қате жіберілген деп 190 мың теңгені қайтаруын сұраған, алайда негізінде барлық қаражат заң жүзінде дұрыс аударылған, дейді мемлекеттік айыптаушы Ермек Мусафиров. Қызметкер аталмыш қаржыны алып Хаиповқа берген айыптау нұсқасы бойынша Хаипов өз қажеттіліктеріне жұмсапты. Хаипов әрекеті қызметтік жағдайын пайдалану арқылы алаяқтық жасау деп танылды. Сондай-ақ айыптаушы прокурор берілген мемлекетке 3 миллион 200 мың теңге қайтару жайлы қонымды да мойындамады. Қостанайдың қазандықтарының бірін экологиялық отынмен іске қосуға дайындалуда. Қазандық ағаш үңірлері және шөппен жанады. Алдағы жылу маусымына қаладағы қазандықтарды қатты және көгілдір отынмен жылытуға әзірленуде. Облыс орталығының қысқа дайындығын тілшіміз баяндайды. Бұл тәжірибелік құрылғы Алмангелді ауданындағы бұрын «Қызыл партизан» деп аталған номер 8-ші қазандықты ерекше қылтып отыр. Басқалардан өзгешелігі, бұл қазандық престелген үгіндімен сабанда жұмыс істейтін болады. Ол қазірдің өзінде жалпы жылыту жүйесіне қосылып тұр. Газ бен көмірмен салыстырғанда түйіршіктер әлдеқайда үнемді және арзан. Максималды жанармай құйылғанда құрылғы күні бойын жұмыс істеуге әзір. Өнімділігі 0,16-дан 1 гигакалорийға дейін. Егер мысал келтіретін болсақ, бұл шамамен 50 пәтерлік 5 қабат үй өзі жылыта алады, дейді Қостанай жылу энергетика компаниясының бас инженері Николай Беляк. Дегенмен, күтпеген жағдай орын алса, мамандардың айтуынша оларда қосымша газ қазандығы бар. Барлығы биылғы жылы Қостанайда қазандықтар мен жылу жүйелерін жөндеу жұмыстарына 3 миллиардтан астам қаржы бөлініп отыр. Қалалық билік басшылары қаражатты игеруде, ал бұл дегеніміз барлық жұмысты бітіру қазан айының басына дейін жоспарлап отыр. Барлық жұмыстардың арасындағы ең қымбаты орталық қазандық болып отыр. Биылғы жылы инвестициялық бағдарлама бойынша 3-ші су жылытуы қазандығы болып отыр. Шамамен 21 миллион теңге. Оттықтарды да ауыстыру кіреді. 2-ші турбинаны ауыстыру бойынша да міндеттемелер бар. Жөндеу жұмыстарының мерзімі 10-ші тамыздан 25-ші қыркүйек аралығында, дейді Қостанай жылу электрцентралының бас инженері Константин Нагорный. Коммуналдық қызметкерлердің айтуынша, олар жұмысты ертерек бастаулары да мүмкін еді, алайда басты инвестор Еуропалық қайта құру және даму банкі қаражат бөлуді кешіктіріп алған. Осыған қарамастан, мамандардың айтуынша, жөндеу және желілерді қайта құру жылу маусымына әсерін тигізбейді. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымызды ары қарай жалғастыратын боламыз.